Тұрғыны құрылыш жинақ банкі қызметкерлері баспана алуды жеңілдіктерден шеттетілетін болды. Мәжіліс депутаты Нұрлан Жазылбеков аталмыш банкті сыбайлас жемқорлыққа қарсы тексеруден өткізуді сұрап, премьер-министр мен бас прокуратураға депутаттық сауал жолдаған болатын. Депутаттың сөзінше банк басшыларының біразы қызметін асыра пайдаланып, қымбат ауданнан жеңілдікпен үй алған. Заңды белден басқан үшін банк қызметкерлері жұмыстан босатылған. Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі басшылары элиталы ауданнан жеңілдікпен үй алған кезде этикалық нормаларды бұзғандар мойындады. Сондықтан да енді банк қызметкерлеріне үй алуда шектеулер қойылатын болады. Депутаттық сауалдың нәтижесінде бір банктың олқылығы ретке келді. Азаматтар хабарласып, рахметін айтуда деген еді Жазылбеков. Алайда Алматы тұрғыны Дина Бекберген аталған тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы үстіміздегі жылдың көктемінде пәтер алуы керек болған екен, бірақ баспанаға қолы жетпей жүргенін айтады. Ну не могу, потому что у меня нет квартиры. А вы сколько лет там депозит собрали? Мне уже больше 40 лет, у меня до сих пор нет. Жасым 40-тан асты, әлі отбасым жоқ. Неге? Себебі басымда баспана жоқ, баламды қалай өсірем. Мен 5,5 жылдан бері тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде ақша жинап жатырмын. Пәтерімді осы жылдың мамыр айында алу керек болған, әлі бермеді. Бастапқы депозиттегі сома 50% болу керек, ал менікі 70%-ға жетті. Үйімізге қашан кіреміз десек, банктегілер құрылыс компаниясымен әкімдік соттасып жатыр. Сол біткенде бір хабары болады деп отыр. До сих пор нам не дали. Жоғардағы мәселелерге қатысты тұрғын үй құрылыс жинақ банк баспасөз қызметіне түсіндіруін сұраған едік, бірақ бас тартты. Барлық ақпарат сайтта тұр. Сұрақтарыңыз болса, жазбаша маған жіберіңізші, или банкке жіберіңіз, канцелярия арқылы жауап береміз. Мақұл ма? Мен қазір жолдамын, кешіріңіз, сөйлесе алмаймын. Тек баспасөз қызметкерінің айтуы бойынша жұмыстан шеттетілген басшылары заңды бұзған үшін емес, басқа себептермен жұмыстан кеткен. Ал Алматы тұрғындары жалпы жүйе өзгермей, бір банктің жүйесі жақсарып кетті дегенге сенбейді. Могу купить ипотеку, понимаете, даже... Қарапайым халықтың жалақысы жалпы банктердің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің болсын талап етіп отырған сомасын төлеуге жетпейді. Бұл жерде банктің жарнамасын жасап жатқан сияқты. Оған сенгіміз ақ келеді, бірақ сену қиын. Процентная ставка. Қазіргі ең тиімді жол кезгелген банктен ең азы 1,5 миллион теңге кредит алып, жер сатып алу керек. Соған ақырындап үй тұрғызу. Содан тиімдісін көріп тұрған жоқпын.